Ең басты талапты өздеріңіз білесіздер, Қазақстан бойынша ең басты талап баспана мәселесі. Одан кейін жаңағындай әр балаға бөлінетін мемлекет тарапынан біздер талап етіп отырған жаңа 42.500 теңге. Сол мәселе жаңағындай. Одан кейін біздегі мынау тағы да 15 талаптың мен былай қысқа таныстырып кетейін. Жаңа оның ішінде жаңа біздер ертең дөңгелек үстел өткіземіз деп жатырмыз 15 талап бойынша. Жаңа ең басты аналардың, мынау біздің аналарымыздың қазір бар ғой, шын айтқанда пәтер жалдап мынау шаршап жүрген аналар көп, отбасылар өте көп. Солардың баспана мәселесін бірдей шешіп беру керек. 2022 жылға дейін. 2022 жылға дейін баспана мынау пәтер жалдап жүрген отбасылардың бәрі баспаналы болуға тиіс. Ол біздің қатаң талабымыз билік тарапынан қойылатын. Егер де осы 2022-де ешқандай да өзгеріс болмаса, ешқандай шешім қабылданбаса, онысы да халық елеусіз, сайлауы да халықсыз өтіп жатыр. Ешқандай бақылаушылар қатыспайды. Енді онлайн жүйесі деген керемет нәрсе болды. Онлайн жүйесі деген прям енді жақсы болды мына билікке айтқандашы. Өйткені онлайн жүйесімен біздер мынау халықтар дауыс беру құқығына өте біздер не болып бара жатырмыз, уже айырылдық былай айтқанда. Халықты тыңдаудан қалды. Егер 2022-ге дейін баспаналы болмаса, онда придется халық көтеріліп, биліктің кетуін талап етеміз. Ең басты мәселе. Екінші мәселе жаңа 42.500 теңге. Әрбір бала жаңа толыққанды отбасы болсын, толыққансыз отбасы болсын, қаражат жағынан жеткілікті отбасыда өмір сүру керек. Ол әрбір баланың құқығы бар. Енді жаңа кешегі заң шығып жатыр дейді. Сол жаңа 11 жасқа дейінгі бала не әкесі шешесіз қараусыз үйде жалғыз қалатын болса, оны егерде қандай да бір участковый байқайтын болса, сол арай ауданның участковый баланы алып кетуге ақысы бар, құқығы бар. Сонда құқықтар беріліп жатыр дейді. Ол да мемлекеттік тарапынан сол заң әлі қол қойылмаған, бірақ сол заңдар қарастырылып жатыр дейді. Сонда бала мен ананы бір-біріне қарсы қою ма, мен түсінбедім. Егер жарайды, жаңағы билікке барасың, бер дейсің, өзің тудың, өзің бақ дейді. Ал бағу үшін не істеу керек? Бағу үшін балаға возможность керек па бізге? Керек, дұрыс па? Баланы бағуымыз үшін біз жұмыс істеуіміз керек. Ал ол заң не үшін шығарады? Әрбір заңды шығарғанда ойланып шығару керек. Мына мемлекет тарапы ойланып заң шығару керек. Халықтың жағдайына қарап соған қарай не шығару керек. Егер үй алып бере алмайды ма? Пусть шенеуніктердің жалақысы түсу керек. 250 мыңға, олар 250 мың жалақы алса өлмейді. Астында көлігі бар, дайын тамағы бар, виллада өмір сүреді. 250 мың жалақы оларға жетеді. Ал мынау халықтың жалақысымен бірдей болу керек олардікі. Билік, ол билік жаңағындай миллион зарплатасымен айырмашылық болмау керек. Билік халықпен бірдей болу керек. Тұрмыстық жағдай да бірдей болу керек. Өйткені билік халық үшін жұмыс істеді ма, оның да дәрежесі солай болу керек.